Сыбайлас жемқорлыққа қатысты қылмыстық іс кезінде тәркіленген қаржы аймақтың инфрақұрылымын жақсартуға жұмсалады. Бұл бағыттағы жұмыстар басталып та кетті. Қылмыскерлерден қанша қаражат қайтарылды және оған қандай құрылыстар салынып жатыр? Тақырыпты тілші тарқатады. Қалалық әкімдікте өткен жиында мамандар мән-жайды толық түсіндірді. Қылмыскерлерден қайтарылған қаражат облыстағы бір мектептің құрылысын аяқтауға жіберілді. Сыбайлас жемқорлықпен айналысқандардан нақты қанша қаражат тәркіленді десеңіз? Қозғалған істер бойынша бізде 197 миллион тіркеме алдық. Сол бойынша сол ақшаларды біз қазір президенттің жолдауыменен және біздің агенттің басшысының талабымен біз осы мектепті салуына сол сумаларды жіберіп отырмыз. Яғни одан қазіргі таңда Құмжарған ауылында мектепке бітуіне енді сол мектеп осы жылдың соңына дейін бітіреді. Содан қалған сумаларды осы қаладағы воркаут зонасына жастардың спорт дамуына қосқан үлесіміз. 150 миллион Құмжарған мектебінің құрылысын аяқтауға жұмсалса, қалған қаражатқа триатлон паркінде аумағы 1000 шаршы метрді құрайтын стрит воркаут алаңы салынбақ. Бұл алаң жастардың сұранысына сай. Қазіргі таңда департамент басшысымен Ергарин Дәурен Тілегұлымен бірге біздің қаламызда теңдесі жоқ республика көлемінде үлкен стрит воркаут алаңын жастарға сыйлайын деп отыр. Оған байланысты арнайы компаниялар шақырылып, қазір жоба жасалды. Жоба құны 47 миллион теңге. Енді мыңнан астам шаршы метрде осында керемет жастарға сый болады. Стрит воркаут алаңының жобасын әзірлеуде тұтас Қазақстан бойынша Тартыл Фест фестивалін өткізген Айтым Жакуповтың кеңесі тыңдалады. Спортшы әлемдегі стрит воркаут алаңдарының жайын жақсы біледі. Открыто говорить, что сегодня очень популярны все различные вейпы. Қазір вейп, электронды темекілер жастар арасында көп қолданылып жүр. Тіпті оқушылардың да құмар екені жасырын емес. Осыны тоқтатуға стрит воркаут алаңдарының көмегі көп болады деп ойлаймын. Себебі бұл көше спорты. Шектеу жоқ. Кез келген жас, кез келген уақытта келіп стрит воркаутпен айналыса алады. Айтып өтейін, Қазақстан стрит воркаутты мемлекет тарапынан қолдап отырған тұңғыш ел. Ал жалпы қаланы абаттандыру жұмысына келер болсақ, биыл бұл іске қала бюджетінен 1,8 миллиард теңге бөлінген. Бұл қаражатқа балалар ойын алаңқайлары, футбол, баскетбол алаңдары салынған. Жоспарланған кейбір жобалар мердігерлердің салғырттығынан жүзеге аспай қалған. Қазір оларға қатысты сот процесі жүріп жатыр. Нұрбол Жауынбаев, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.